Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында сыр бойлық өрендерге жылқы тізгіндеп тұлпар баптау мәдениеті үйретіліп жатыр. Жаңақорған ауданындағы Талсу ат лагерінде ат жалын тартып мінуге құмар жүзге жоқ бала қазақпен біте қайнасқан қастерлі жануарды ерттеу, ауыздығын салып айылын тартуды меңгерді. Ұлы дала тескейін тұяғымен дүбірлеткен кешегі тайбурыл байшұбар құлагердің бүгінгі ұрпақтары. Жылқының жалпы адамға пайдасы кеңінен әспеттелді. Үзеңгіге аяқ салып, ат үстіне қонған жеткіншектер желмен жарыса тұлпарда шабу үшін ептілік пен өжеттілік керек екендігін сезінді. Шара аймақтағы барлық тынығу орындарында өткізіледі. Бүгін ағаларымыз атқа мінуді үйретіп жатыр. Атқа мінудің сырлары, әдістері көп. Атқа мінер кезінде алдымен қауіпсіздік шараларын сақтау керек. Атқа міну шеберліктерін біраз үйрендім. Және де көп деген чемпион ағаларымызбен таныстым. Атқа мініп те көріп жатырмын. Мен негізі атқа мініп көп үйренген жоқпын, бірақ енді-енді бастап келе жатқан.